Adverbs, үстеулер, наречие, frequency and degree, жиілік және деңгей. Frequency, how often, жиілік, қаншалықты жиі болады. Always, әрқашан, frequently, жиі, regularly, регулярно болып тұрады, әдетте болып тұрады, quite often, өте жиі болып тұрады, sometimes, кейде, occasionally, анда-санда, seldom, кейде, бұл более формальный, hardly ever деген почти болмайды, rarely, иногда. Seldom, rarely, иногда. Кейде болып тұрады да, бұл occasionally қарағанда төменде, бірақ hardly ever деген бұдан кейінгі сатыда тұрады, почти никогда. Жылына бір-ақ рет немесе өмірінде бір рет. Never, мүлдем ешқашан. Кейде never'ның орнына hardly ever де кете береді, ешқашан деген білдіреді. Note, adverbs of frequency go before the main verb with the exception of the verb to be. Так, to be етістігінен кейін қолданылады, жалпы мынау үстеулер. Бірақ басты етістіктен бұрын кетеді. See дегеннен бұрын, tried дегеннен бұрын, басты етістіктен бұрын қолданылып тұр. Сөйлемдерді оқиық. I occasionally see them. Мен оларды кейде көремін. She is often late these days. Осы күндері ол жиі кешігіп жатыр. They hardly ever go to the cinema now. Қазір олар кинотеатрға почти бармайды. I've never tried Korean food. Мен ешқашан Корей тағамын жеген емеспін. Sometimes, occasionally and often can go at the beginning or end of the sentence. Мына сөздер сөйлемнің басында да аяғында да келе береді. They go to the zoo quite often. Sometimes my parents give me money. I play tennis occasionally. Occasionally I work at the weekend. Degree, енді қаншалықты сапа және деңгей, how much, қаншалықты. Positive, болымды, okay, орта деңгейлі, яғни мыналар орта деңгейге жақын, мыналар орта деңгейге жақын. Negative, болымсыз. Extremely, incredibly, өте деген сөздер, extremely, incredibly деген сөздерге very қолданылмайды, олар себебі максимальный итак. Өте, very дейміз да, бірдеңе сөздерді айтамыз, very pretty, very well деген сияқты. Одан соң rather, quiet, fairly, extremely, тым, аса, incredibly, сенімге қандай айтсақ болады? Сенімсіз, яғни мүмкін емес деген сияқты ғой. Very, өте, pretty, довольно немесе әдемі десек болады. Rather деген довольно деген жеткілікті деген деңгейде ғой. Quiet тоже жеткілікті деңгейде, бірақ былай деңгейлеріне қарасаңыз, енді жақынырақ. Fairly дегенде жиі, жеткілікті дегенді білдіреді. Slightly деген сәл, a bit кішкентай, аз деген білдіреді. Fairly сәл, quiet жеткілікті, rather жеткілікті, pretty нормальный жеткілікті, very өте, extremely чересчур, incredibly чересчур. Жалпы осы бірақ сөздер slightly, a bit деген немножко деген білдіреді, позитивный, негативный бәрі бір қолдана бересіз. Note, есіңізде болсын. Rather is more formal than the other words and often describes a negative situation. Rather деген әдетте болымсыз ситуацияны сөйлетеді және ол более ресми тіл, формальный болып келеді екен. We had rather bad weather. The food was rather expensive. Көрдіңіз ба? Болымсызда тұр және де более формальный жаңалықтарда қолданылатын сөздер ретінде кетсе де болады. For a positive situation, or the rather often indicates that something is better than we expected. Болымды сөйлемде rather дегеніміз ол біз күткенге қарағанда одан да күшті мағынаны береді. Себебі этот был довольно хорош, о нормальный, жеткілікті, күшті деп таңғалатындай деңгейде айтатын сөйлемдерде қолданасыз. Her cooking is rather good, actually. I didn't expect that, so it was a very nice surprise. Келесі, incredibly, сенімсіз, pretty and a bit are informal. Мына сөздер неформальный and mostly used in spoken English. Және ауызекі сөйлеген кезде, күнделікті сөйлескенде қолданасыз. A bit is mostly used before negative adjectives, not positive ones, or adjectives with a negative prefix. A bit деген немножко деген сөз, кішігірім, бұлар да болымсыздарда келеді екен көбінесе. Мені көрсетіп қойған slightly a bit болымсыздарда келеді дейді.
әдетте немесе сын есімнің жаңағы болымсыз мағынаны білдіретін, мысалға incredible деген сияқты сәттерде қолданамыз ғой, мысалға unhappy, disappointed деген секілді сөйлемдерді көрейік. The food was pretty good, nearly very good. The Ferrari is incredibly expensive. The hotel was a bit disappointing, actually. I thought she looked a bit unhappy. Almost, почти, nearly, почти деген білдіреді екеуі де. It's almost 5 o'clock. Почти 5 болып қалды. It's nearly 5 o'clock. Сол мағына. It's probably about 4:57. Мүмкін сағат 4:57 кеткен шығар. Мына сөйлемді айтып тұрған кезде. I almost lost the match. Немесе I nearly lost the match. Матчты сәл болмағанда ұтылайын деп қалдым дейді. Сонда I won but only by a small amount. Кішкентай количествоға amount деген. Не ғой? Количество, я? Кішкентай количествоға немесе сәл ұттым дейді. Сонда кішірек әрең ұтты да жеңіліп қалайын деп қалды. Note almost the same. Так, almost деген the same дейді. Almost the same деген ес. Almost дегеніміз ол почти дейді. Almost деген ол то же самое дейді. Ну, жалпы almost пен nearly екеуі то же самое, короче. Hardly почти никогда деген білдіреді. Hardly plus a positive often has the same meaning as almost. Example plus negative. Almost negative болымсыз қылып айтатын болсақ, ол hardly болымдымен екеуі мағынасы почти бірдей. Кән көрейік. I hardly had anything to eat for lunch. Мен түскі асқа почти ештеңе жемедім дейді. I had almost nothing. Мен почти ештеңе жемедім деп айтып тұр. Оны былай айтсақ болады. I had almost nothing to eat for lunch. Обедке ішетін почти ештеңе болмады. Немесе дәл осы мағынада мына сөйлеммен айтсақ болады. Hardly деп. I hardly had anything to eat for lunch. Келесі мысал. She could hardly walk after her operation. Ол операциядан кейін почти әрең жүрді. She almost couldn't walk. Ол почти жүре алмады. Now almost дегенді болымсызбен айтсақ, hardly дегенді болымды да айтсақ, мағынасы сол, почти ол істей алмады дегенді білдіреді. Келесі, note, есте сақтаңыз. In the above sentences, you can also use barely with the same meaning. Дәл осы мағынада barely, ол әрең істеді деген мағынаны білдіретін сөзді қолдана аласыз. Дәл осы мағынада кетеді. Қазір енді жаттығуларды орындайық. Organize these mixed up words into correct sentences. Мұны араласып кеткен сөздерді орнына қойып, сөйлем келтіріңіз. Пауза басып, жауаптарымызды дәптерге жазайық. Енді тексереміз. Бірдің жауабы My brother often visits us on Sunday. 2. She hardly ever phones me. 3. I have never broken my leg. 4. I hardly saw him during his visit. 5. I occasionally get up early. 6. She is always early for work on a Monday. Екінші жаттығу. Replace the underlined adverb with a different adverb that has the same meaning. Аз сызылған үстеулерді басқа үстеулермен ауыстырыңыздар. Олардың мағынасы бір болып келу керек. Пауза басып орындайық. Аз сызылған сөздің орнына басқа сөз қоямыз, мағынасы бірдей болу керек. Жақсы, тексереміз енді. Бірге rarely қойсаңыздар болады. Hardly ever. Hardly ever, rarely. 2. Hardly. 3. Nearly. 4. Slightly. 5. Incredibly. Үшінші жаттығу. Respond to these sentences using rather to show surprise. Таңғаларлықты білдіріп, rather дегенді қолдана отырып, мына сұрақтарға жауап беріңіз. You can also add actually at the end of the sentence. Сөйлемнің соңында actually, шынымды айтсам былай болады деген секілді білдіретін сөздерді енгізсеңіз болады. Қалауыңызша. Сөйлем мағынасына қарап орындайсыз оны. Пауза басып істейік. Тоқтырдыңыз ғой, тоқтырмасаңыз пауза басып тапсырманы орындайық. Бірдің жауабы No, it was rather interesting actually. 2. No, they were rather quiet. 3. No, it's rather clean. 4. No, it was rather good actually. Жалпы actually'ді барлығына қойсаңыз болады, барлығына қоймасаңыз да болады бұл жерде, Так, төртінші жаттығу. Change the underlined adverbs to make the first two sentences slightly more positive.
And the last three sentences slightly less negative. Мына екі сөйлемді, бірінші екі сөйлемді сәл позитивні қылып істеу керек. Ол үшін the first two sentences underline adverbs to make the first. Мына аз сызылған үстеудің орнына басқа үстеуді қоямыз дағыны, бұны болымды сөйлем болып жібереміз, сәл позитивні қылып. Мына сөйлемдерді сәл негативный мағына білдіретіндей етіп, аз сызылған үстеудің орнына басқа үстеу сөздерді қоямыз. Паузаға қойып, аз сызылған сөздің орнына басқа аз сөздерді қойып шығайық. Енді тексереміз. Төртінші бірдің жауабы I thought they were extremely good. Екі He's been getting very good marks in his exams. Үш John said the flat was quite small. Немесе fairly small, немесе a bit small десек болады. Төрт They said it was a bit boring. Бес The clothes were quite expensive. Немесе the clothes were fairly expensive. Келесі бесе Put a frequency adverb into each of these sentences to make a true sentence about yourself. Жалпы мына жерде өзіңіз туралы сөйлемдер құрастырып шығасыз. Іштеріне жаңағы осы сабақта үйренген үстеу сөздер қойыңыз. Make sure you put the adverb in the correct place. Үстеулерді дұрыс орынға қоюды тексеріңіз. Правилаға қарап compare your answer with someone else if possible. Егер де мүмкін болса, басқа біреумен жауаптарыңызды салыстырсаңыз болады. Жалпы өзіңіз туралы шын мәліметтер бересіз ғой. Үстеуді қолданып. Пауза басып орындайық. Жақсы, бұл сіз туралы мәлімет болғандықтан біз оны тексере алмаймыз. Сау болыңыз.